Осы күнделікті тіршілік күйбеңінен шаршағанда ауылға барғым келеді. Ауылға барған кезде үлкендерге емес, дәл осы кішкентай балаларға олар барғым келеді. Олар пәк, олар жаны таза, олар менің нағыз достарым деп өз күнделіктерінде де келтіріп өткен. Былай түрі сұстылау болып көрінген, мен де жүрегі жұмсақ адам. Бұл шерағаңның жиған осынау мол рухани қазынасы жекеленген тұлғаларға ғана емес, өсіп келе жатқан ұрпаққа қызмет етсе екен дейміз. Қазақтың шерағасы атанған белгілі халық жазушысы, ұлт жанашыры, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, журналист Шерхан Мұртазаның өмір жолы мен шығармашылығы жайлы Әулет бағдарламасында.